сәлеметсіздер ме? Қарағанды техникалық университетінің сәулет және дизайн кафедрасының А оқытушысы дәріскер Гамара Бахыт Мукашевна. Бүгін сәулет мамандығы бойынша студенттер үшін өткен сабақта басталған қала құрылыс нысандарын жобалау пәнінен дәріс курсын әрі қарата жалғастырамыз. Бүгінгі дәріс слайд дәріс екінші. Өткен сабақта басталған тақырып елді мекен жоспарларының өңделуі және басты ұғымдары атауы. Оның ішінде жоба алдындағы зерттеулер және есеп-қисап тақырыбы. Қала құрылыс нысандарының бірі кент болғаннан кейін жоба атауы да, жоба тақырыбы кентті жобалау болғаннан кейін осы тақырыпты өтуіміз керек, өйткені бұнда қажетті мәлімет бар. Дәріс жоспары бойынша 5 сұрақ қарастырылады. Ауылдық кент салу және жоба жоспарлауды дайындаудың мазмұны құрамы бірінші. Екінші, реконструкциялатын кенттің аймағын зерттеу реттілігі. Үшінші, кент салудың және жобаны жоспарлауға есеп. Төртінші, кент шекарасының функционалды және құрылыстық аймақтануы. Бесінші, ауылдық кенттің сәулеттік жоспарлау құрылымы. Дәріс мақсаты – ауылдарды жоспарлау және салу туралы жобалаудың мазмұны, құрамы, сол кезеңдегі шешілетін мәселелер туралы түсінік алу. Екінші, реконструкцияланатын кенттің аймағын зерттеу реттілігін білу. Үшінші, кент салудың және жобаны жоспарлауда халық құрамын есептеуге үйрену. Төртінші, кенттердің функционалды және құрылыстық аймақтануымен сәулеттік жоспарлау құрылымен танысу. Енді қазіргі уақытта ауылдарды көтеру керек деген бағдарламалар көп, және ауыл шаруашылықпен айналысатын адамдар көбінесе жұмыссыз қалды. Совет үкіметі кеткеннен кейін, құлдырағаннан кейін, қазіргі уақытта ол өзекті мәселе ауылдық жерлерді көтеру. Сондықтан бұнда реконструкцияланатын ауылдық жерлерде өте көп. Бірінші сұраққа кірсек, ауылдық кент салу және жоба жоспарлауды дайындаудың мазмұны құрама. Жоспарлау және салу жобасында қоныстанған орын масштабы және даму сипаты орнықталады. Жоспарлау құрылымы функционалды және құрылыстық аймақтандыруы, мәдениет тұрмысты қызмет ету, тұрғын салулар, кәсіптік нысандарды, сәулеттік жоспарлы ұйымдастыруы анықталады. Коммуникациялық, инженерлік жабдықтаудың көгалдандыру және жайғастыру жүйесі, қала құрылыстық шаралардың кезектігі орналастырылады. Сонымен қатар жобада қоныстанған орын болашақта дамуын есепке ала, әлеуметтік, экономикалық, сәулеттік, көркем, құрылысты және инженерлі техникалық сұрақтары шешіледі. Ауылдарды жоспарлау және салу жоба негізіне тарихи қалыптасқан
ауылдарды бірте-бірте заманауи кенттерге өзгерту идеясы жатыр. Келесілерде тұрмыстық жайлылық және жоғары деңгейлі мәдениет тұрмыстық қызмет ету ауылдық жерлердің артықшылықтарына бірігеді. Артықшылықтарымен бірігеді. Енді қандай артықшылықтар ауылдық жерлерде? Ол табиғаттың ортасында өйткені орналасқаны, табиғи жағдай, экологиялық жағдай ауылдық жерлерде жоғары қалалыққа қарағанда. Ауылдық мекендерді жоспарлау және салу, жайғастыру үшін негізгі қала құрылыстық құжат 25-30 жыл мерзіміне өңдеген құрылыстың бірінші кезегін белгілеумен 5 немесе 10 жылдық ауылдық мекеннің жоспарлау және салу жобасы. Ауылдық мекеннің жоспарлау және салу жобасы ауыл шаруашылық кәсіпорынның болашақта даму жоспары мәліметтері бойынша құрылған жобалау тапсырмасы негізінде өңделеді. Ауылдық мекен салу және жоспарлау жобасы екі негізгі бөлімнен тұрады. Ол графикалық және мәтіндік есеп айыру. Бір-бірімен байланысты және бір-бірін толықтырушы. Графикалық бөлім келесі материалдардан тұрады. Шаруашылықтың жағдайлық жоспары, жоспарлаудың және салудың 1-2000-шыға масштабты тіреулік жоспары, басты жоспары, қоныс мекеннің вертикальды жоспарлау сызбасы, және инженерлік желі сызбасы. Осымен келесі сұраққа ауысайық. Реконструкцияланатын кенттің аймағын зерттеу реттілігі, қайта құратын кенттердің аймағын зерттеу реттілігі. Ауылды қайта құрудың маңызды мәселелерінің бірі оның аумақтық дамуының негізделген шешімі болып табылады. Қалыптасқан қала құрылысы жағдайын талдау негізінде көше, құрылыс жүйесі, көгалдандыру және мәдени тұрмыстық қызмет көрсету жүйесі және тағы да басқаларын жаңа құрылысты орналастыру, реконструкция жасайтын, қайта құрылатын кенттің шекарасында құрылыс салынбаған аумақта немесе ескі құрылыстарды бұзу және жүріп жатқан құрылыстарды тығыздау есебінен қайта құратын кентке тікелей жанасатын жаңадан игерілетін аумақта немесе одан бір шама қашықтықта жүзеге асырылуы мүмкін екенін айқындалады. Аралас шешім жаңа аумақтарды ішінара игерумен ұштастыра отырып, қайта жаңартылатын кент шекараларында. Ауылдық кентті салуды жоспарлау жобасын әзірлеудегі ең маңызды кезеңдердің бірі қолданыстағы елді мекенді зерттеу және зерделеу. Оның ландшафттық және қала құрылыстық талдауы болып табылады. Нәтижесінде келесілер анықталады және топографиялық жоспарда көрсетіледі. Ол зерттелетін учаскенің және олардың және кенттің жекелеген элементтерінің арасындағы көру кеңістіктік байланысты сақтау үшін қоршаған ландшафттың көрініс нүктелерін, неғұрлым көркем орындарын,
Құрылыс панорамалар мен мәнерлі сұлба жасау үшін доминантты және фондтық элементтер, тальвектер, су айрықтары, инженерлік коммуникацияларды үнемді төсеудің нақты мүмкіндіктерін анықтау үшін рельефтің сипаты, су басу, батпақтану, шөгу, және көшкін учаскелерін шекаралары, жарларды, тік беткейлерді, құрылыс салуға жарамсыз немесе инженерлік дайындықты қажет ететін учаскелерді. Қала құрылысын талдау елді мекеннің қалыптасқан жоспарлануы мен құрылысын зерттеуді көздейді. Оның нәтижесінде функционалдық аймақтарға бөлудің, жоспарлау құрылымының, көше желісін ұйымдастырудың, сәулеттік жоспарлау ұйымының кемшіліктері мен оң жақтары айқындалады. Сондай-ақ, мәдени тұрмыстық қызмет көрсету және қоғамдық орталық салу, тұрғын үй аумақтарын, өндірістік аймақтарды жоспарлау және салу, жалпы абаттандыру және көгалдандыру элементтерін ұйымдастыруы бойынша. Қалыптасқан функционалдық аймақтарға бөлуді талдау кезінде басым жерлерді, су айдындарын, жер бедерін, көлік және жаяу жүргіншілер байланыстарын ескере отырып, қоныстану және өндірістік аймақтардың өзара орналасуы қаралады. Функционалдық аймақтардың орналасуының барлық нормалар мен талаптарға сәйкестігі белгіленеді. Қалыптасқан көше жол желісін зерттеу процесінде оның сызылу сипаты, тұрғын үй құрылысы, қоғамдық орталық, өндірістік аймақ және сыртқы жолдар арасындағы байланыстардың қолайлығы, сондай-ақ көлденең бейіндер, бойлық еңістер, көшелер мен өту жолдарының ені, басым желдердің бағытына байланысты әлем елдері бойынша бағдарлануы талданады. Тұрғын үй құрылысын тексеру кезінде тұрғын үй қорының жай-күйі, тұрғын үйлердің болуы, қабаттылығы бойынша бөлінуі, жалпы ауданы және олардың жоспарлануы, моральдық және физикалық төзу дәрежесі айқындалады. Ескі құрылыстарды бұзу кезегі және одан әрі пайдалану үшін қалдырылған тұрғын үйлерді талап етілетін қайта құру жөніндегі іс-шаралар белгіленеді. Тұрғын үй қорының санитарлық гигиеналық және инженерлік техникалық жағдаймен қатар тұрғын үй құрылысының композициялық, стильдік және сәулет көркемдік қасиеттері анықталады. Тұрғын үй аумақтарын зерттеу негізінде қажетті қайта құру шаралары белгіленеді. Елді мекеннің ландшафт және қала құрылысын талдау нәтижелері оның тірек жоспарға енгізіледі. Кентті жоспарлау мен салуды әзірлеу үшін негіз ретінде орындалады. Мына суретте КСРО-ның ауылдық КСРО кезіндегі ауылдық кент бас жоспары көрсетілген. Бұнда басты көше, мысалы басты көше
мына жерде көрсетілген, ол сол жолдың бір жағында ортасынан өтетін көше, және шетте орналасқан ол жалпы аралық жол деп санауға да болады. Бірақ магистральдік көшелер сыртпен де өтеді, да? Сыртпен өтеді және ішімен де жүреді. Мына жерде көшелер көрсетілген. Және бұнда көгалдандыру аймақтары, стадион бар, мұнда көп тұрсыздар, қоғамдық ғимараттар және үйлер орналасуы көрсетілген. Енді мұнда қарасақ, кент қалалық типтегі деп айтуға болады, өйткені қабатты үйлер көрсетілген, аз қабатты үйлер көрсетілген, және коттеджді үйлер, жалпы бөлек тұратында жеке тұрғын үйлер. Бұнда жеке тұрғын үйлер аз көрсетілген, бірақ мына үйлердің мысалы бірнеше секциялық үйлер көрсетілген, бірнеше секциялық үйлер. Мына суретте схемада қарасаңыздар, бұнда А ландшафтық талдау жобаланатын кенттің ландшафтық талдауы көрсетілген. Бұл бар тұрғын, бар орман, мысалы сол орман массивінде жанында орналасқан. Суға бататын аймақтар көрсетілген. Екі деп, мына суға бататын батпақ аймақтар, және парк, саябақ орналастыруға қолайлы территориялар көрсетілген. Мына жерде саябақ орналастыруға қолайлы аймақ көрсетілген. Төрт салулар, тұрғын, мысалы тұрмыстық қоныстандыру аймаққа қолайлы орын көрсетілген. Және өндірістік аймаққа қолайлы жер көрсетілген. Екіншіде де мына жерде су аймағы, өзен өтіп жатыр, мысалы көгалдандыру соны саябақ өзеннің жағасына қолайлы болып келіп тұр және ортасына. Екінші Б суретінде тұрғын аймаққа жаңағы қолайлы жерді қалай орналастыруға болатын сұлбасы көрсетілген. То есть мына жерде жолдар, мына территория мұны көрсетілген, мына жерде жолдар орналастырған, және нүктелер көрсетілген. Мына нүктелер, мысалы жеті, сонда көрініске жақсы нүктелер көрсетілген. Ландшафты көру үшін. Мынау жоспарлау бойынша, мына жерде жолдарды көріп тұрсыздар. Мынау орталық қарастырылған. Қоғамдық орталық. Қоғамдық орталық. Транспорттық байланыстар. Төрт жүргінші жол, негізгі жүргінші жолдар, орталыққа жүргінші жол, жаяу жүруге болады. Мынау саябақ, жаңа қолайлы жерге саябақ ұйымдастырылған. Және мына жерде тұрғын аймақ,
тұрғын үйлер салынған. Өндіріс бер жаққа, мына қолайлы жерге бер жаққа ұйымдастырылған, ол өндіріске де баратын жолдар көрсетілген. Және ол өндіріс пен тұрғын аймақтың арасында, бұл қала құрылысы негіздері пәнінен де өткенбіз, арасында санитарлық қорғау, жасыл өсімдіктер тұр. Санитарлық қорғау аймақ ұйымдастырылған. Екі негізгі функциялық аймақтардың арасында. Келесі сұраққа ауысамыз. Кент салудың және жобаны жоспарлауға есеп. Есепті шығаруы міндетті шарт. Жоспарлау және құрылыс салу жобасын әзірлеу үшін алынған бастапқы деректердің негізінде халықтың саны, тұрғын үй, мәдени тұрмыстық және өндірістік құрылыстың көлемі, аумақтың ауданы айқындалады және қайта құрылатын ауылдық елді мекендерде және құрылысты орналастыру үшін жаңа кенттер мен учаскелер үшін негізделеді. Жобаның есеп айыру техникалық бөлігі негізгі жоспарлау мәліметтерді, жоба алдындағы есеп және түсініктеме хатты бірге қарастырады. Халық санын есептеу, жоспарлау жобасын өңдеуге қажетті есеп айырулардың негізі болып табылады. Болашақ халық санын есептеуде анықталуы тиіс келесілер, халықтың жалпы саны, ерекше кейбір жастық топтар саны және сандық құрамымен жанұя саны. Болашақ халық саны еңбектік баланс әдісімен келесі формула бойынша анықталады. Мына суретте көрсетілген H тең A 100-ге көбейтілген бөлінген 100, 100-ден алынған B плюс V сомасы. Бірінші, халық санын еңбектік баланс әдісімен есептеу қайсында А 5000-ға халық саны 5000, Б 20%, В 50%. Сонымен H-ті шығару керек. Болашақ халық санын есептеу керек. Екінші, халық санын еңбектік баланс әдісімен есептеу қайсында А 3000, Б 19%, В 45%, H неге тең. Осы есепті шығаруларыңыз керек. Ол сөзге арналған есеп. Еңбек балансы әдісі бойынша есептеудің мәні ауылдың барлық жобалық халқы әлеуметтік өндіріске қатысуына және еңбек қызметінің сипатына байланысты үш топқа бөлінетіндігінде қала құрушы, қызмет көрсететін және белсенді емес. Егін шаруашылығы, мал шаруашылығы және ауыл шаруашылығының басқа да салалары, тамақ, ет және жеңіл өнеркәсіп кәсіпорындары, сыртқы көлік құрылғылары мен мекемелері, ауылдан тыс маңызы бар қоғамдық және шаруашылық мекемелері, ғылыми зерттеу мекемелері және басқалары сияқты өндіріс салаларында жұмыс істейтін қала құраушы топ деп саналады. Б. Қызмет көрсету тобы
мәдени тұрмыстық және коммуналдық қызмет көрсету мекемелері мен кәсіпорындарының, әкімшілік және кенттік маңызы бар басқа да мекемелердің еңбекшілерінен тұрады. Қызмет көрсету тобының үлесін елді мекеннің қоныстандыру жүйесіндегі маңыздылығына, оның мөлшеріне қарай қабылдау ұсынылады. Халықтың өзіндік белсенді емес тобына, ол мысалы балалар, мектепте оқитын зейнеткерлер, мүгедектер, және үй шаруашылығында жұмыс істейтін адамдар. Олар еңбекке белсенді емес, еңбек етуге жарамсыз халық тобы. Өзі белсенді емес топтың үлесі облыстың немесе өлкенің, республиканың демографиялық статистикасының деректері бойынша ауыл халқының жас құрылымын оның есептік мерзімге өзгеру үрдісін ескере отырып талдау жолымен айқындалады. Әртүрлі аудандарда өзі белсенді емес топтың үлесі бірде емес, өйткені ол жергілікті табиғи, экономикалық, ұлттық және басқа сипаттамаларға байланысты. Кенттің шекарасының функционалды және құрылыстық аймақтануы. Келесі сұраққа ауысамыз. Кенттің шекарасының функционалды жоспарын дұрыс құру табиғи, санитарлы, экономикалық және сәулеттік талаптарға және оның әрбір аймағының жалпы кенттің дамуына байланысты. Құрылыстық аймақтандырудың негізгі мақсаты ғимараттардың қабаттығына, тұрғын үй түрлеріне, құрылыс материалдарына тәуелдікте әр түрлі салалардың өзара орналасуын дұрыс белгілеу. Ауылдық кенттердің аумағы келесі функционалды аймақтарға бөлінеді. Оны алдында қарастырылған схемада да жалпы көрсетіп өткенбіз. Қоныстандыру, қайсында тұрғын үй салалар орналасқан, қоғамдық орталық, қоғамдық ғимараттардың, мекемелердің учаскелері, көшелер, алаңдар және бақтар, бақ саябақ, спорттық алаңдар, стадиондар, өндірістік аймақ, келесінде ауыл шаруашылық өндіріс кешендері, өнім сақтауына арналған қоймалар, транспорттық, коммуналдық нысандар орналасады. Ірі кенттерде, аудандық орталықтарда коммуналды қоймалық аймақ бөлек орналасады. Функциялық аймақтардан басқа құрама элементтері болатын қоғамдық орталық және негізгі басты көшесі. Орталықтың қала құрылыс маңыздылығы оның барлық кен аймақтары және құрылымдық элементтермен ыңғайлы байланыстармен анықталады. Қоныстанған ауылдық мекендерді қалыптастырудың міндетті шарты болып келетін климатты және табиғи ортаны есепке алу. Мына суретте кенттің функциялық
аймаққа бөлінуі болжамды түрде көрсетілген. Бұнда бір деп орналасқан өнеркәсіптік аймақ, екі орталық, қоғамдық орталық, үш учаскесіз түрдегі тұрғын үйлер, төрт блокталған тұрғын үйлер, усадьбалық типтегі учаскелер бар. Мында көріп тұрсыздар. Және бес бір пәтерлі тұрғын үйлер, бөлек тұрған жеке тұрғын үйлер, алты көгалдандыру, жасылдандыру, жалпы пайдаланатын, мына жерде көріп тұрсыздар, ол ауылдық орталықтағы саябақ, және жағажайда мына орналасқан көгалдандыру. Мына жерде де су қоймасының маңайында орналасқан орталықта көгалдандыру, жалпы пайдаланатын, демалысқа арналған. Жеті санитарлық қорғау аймағы. Мына санитарлық қорғау аймағы. Ол қай жерде орналасатын білесіздер, оның алдында да қарап атап өткенбіз, және бұл аймақтану қалай функциялық аймаққа бөлінетін қайтадан қайталап отырмын, басқа пәннен өткенсіздер. Және транспорттық сыртқы магистраль көрсетілген. Мынау транспорттық сыртқы магистраль. Мына жерде ауылдық мекеннің жоспарлау функциялық аймаққа бөліну екі түрі көрсетілген. Біреу мына жерде өзен сыртпен өтеді, ауылдың сыртымен. Көгалдандыру, жалпы пайдаланатын аймақ орналасқан демалатын орынмен, және қоғамдық ғимарат орналасқан қоғамдық ғимараттар. Мынау жалпы орталық ауылдың, кенттің, және өндірістік өнеркәсіптік аймақ өзеннің әр жағында магистраль өтіп жатады. Осы өнеркәсіптік аймақ магистральдік жолға, сыртқы жолға тақа орналасқан. Мына жерде екі өткел, көпіршіктер орналастырылған. Сол көпіршікпен өндірістік аймаққа өтетін өзен екі қоныстану аймақ пен өнеркәсіптік аймақты бөліп тұр. Және мына жерге ішкі көше жолдары да көрсетілген. Басты көшесі мысалы көрсетілген, және қосымша жолдар, көшелер орналасқан, және салулар типі, тұрғын үйлердің салулар типі де көрсетілген. Мына жерде сыртқы магистральдік жол, оның бір жақ шетінде, бір жағында ғана орналасқан. Ол сыртпен кетеді, ал мына жерде оған шығатын жалпы, бұнда да басты көшесі бар, және магистральдік жолға шығатында көшелер көрсетілген. Және өнеркәсіптік аймақ пен қоныстану аймағының арасында осындай санитарлық қорғау аймағы орналасқан. Мына жерде де санитарлық қорғау аймағы орналасқан. Тұрғын аймақ, бұл да салу, тұрғындар салу үйлерінің түрлерімен бөлінген. Жеке үйлер бар салынған, және қоғамдық орталығы бар. Блокталған үйлер бар. Блокталған тұрғын үйлер бар, мұны көріп тұрсыздар. Өзен орналасқан, өзен оны су қоймасы орналасқан, және көгалдандыру, саябақ, демалатын орын.
Келесі сұраққа ауысамыз. Ауылдық кенттің сәулеттік жоспарлау құрылымы. Негізі бұл тақырыпты арғарата басқа дәрістерде қалыптастырамыз. Қазір жалпы түсініктеме беріледі. Ауылдық қоныстанған пунктің сәулеттік жоспарлау құрылымы құрылыс және жайғастыруына аз шығын шығарумен өмір сүруге және қызмет етуге ыңғайлы, әдемі көркейтілген жайғастырылған кентті жасауды қамтамасыз ету тиіс. Кенттердің жоспарлау құрылымын қалыптастыру. Қалыптастыруына әсер ететін ең маңызды факторларына алдыменен жатады. Кент салынатын шаруашылық түрі және мөлшері, таратып қоныстандыру перспективалық жүйесінде мөлшері және жағдайы, оның өндіріс функционалды мағынасы. Үлкен де, кіші де елді мекендердің бас жоспары болу керек. Оның міндеттерінің бірі, бірнешеуі, сәулет және қала құрылысы саласындағы жанжалдардың алдын алу, санкцияланбаған құрылыспен, өздігінен құрылыспен күрес, көлік кептелістерінің, балабақшалардың, мектептердің және басқа да әлеуметтік объектілердің тапшылығының алдын алу. Бас жоспарда бұл проблемалар пайда болғанға дейін шешіледі. Жоспарлауында қарапайымдылыққа, композицияның жалпы айқындылығына, тұтас құрылуына ұмтылу керек. Кентті құрастыру барысында өндірістік кәсіпорындармен, темір жолмен, ауданмен оңай және ыңғайлы байланысын ойластырған жөн. Басты жоспар өңделгенде анықталады. Халық санының орналасу аудандарының шекарасы, сәулеттік жоспарлау құрылымы, ішкі және сыртқы басты байланыстарының сызығы, құрылыстық жоспарлау кезектілігі, инженерлік жабдықтаудың құрамы және сәулеттендіру дәрежесі, санитарлық техникалық құрылғы және көгалдандыру. Мына суретте су қоймасының жанында қоныстану және өндірістік аймақтарды орналастыру кезінде ауыл аймағын функционалды аймақтарға бөлу мысалдары көрсетілген. Бұнда өзеннің бір жағында орналасқан. Б. Екі жағында орналасқан. Өзеннің екі жағында орналасқан. Жақсы, суретке қарасақ, мұны өзеннің бір жағында. Мына сурет бойынша. Мына жерде өндірістік аймақ, мына жерде тұрғын аймақ. Мына жерде де өзеннің екі жағында, ол бір жағында қоныстандыру аймақ, екінші әр жағында, өзеннің әр жағында орналасқан өндірістік аймақ. Және қоныстануды және өндірісті орман алқабының қоршауында орналастыру кезінде кент аумағын функционалды аймақтарға бөлу мысалдары көрсетілген. Бұнда да тұрғын аймақ, мына жерде екі жағында орналасқан, ауылдық жердің екі шетінде сыртта орналасқан өнеркәсіптік аймақ, мына көріп тұрсыздар схемада, және орман алқабы. Мына жерде де қоныстандыру аймақ және екі өнеркәсіптік аймақ көріп тұрсыздар.
Маңайында қоршаған орман. Кенттің жоспарлау құрылымы, құрылыс құрамы оның өндірістік функционалдық типін, қоныстандыру жүйесіндегі рөлін, қоршаған ландшафтын, қазіргі жоспарлау мен құрылыс салу сипатын және аумақтық даму жағдайларын ескере отырып белгіленеді. Кенттің жоспарын құру кезінде келесілер қарастырылады. Аумақтарды функционалдық аймақтарға бөлу, кенттің ішінде сондай-ақ көрші ауылдармен пункттермен, ауыл шаруашылық алқаптармен және жеке орналасқан өндірістік кешендермен, фермалармен және тағы да басқа көлік және жаяу жүргіншілер байланыстарын ұйымдастыру, тұрғын және өндірістік құрылыстарды, қоғамдық мақсаттағы ғимараттарды орынды орналастыру және қоғамдық орталықты қалыптастыру. Мына жерлерде схемаларда көрсетілген көп профилі бар. Ауыл шаруашылық, бірнеше профилі бар. Ауыл шаруашылық аймақтар схемасы көрсетілген. Бұнда бірнеше салалар бар. Халық еңбектену профильдері және туристік Б кешені бар. Оқу және ғылыми орталықтар, мұражайлары бар, және тарихи ескерткіштері бар. Г осы тарихи ескерткіштері бар. Бұнда қоныстану аймақ көрсетілген. 1. 2. Өнеркәсіптік аймақ. 3. Көркем шеберханалар. 4. Туристік зоналар. 5. Эксперименталды өнеркәсіп. 6. Аймақтар ғылыми ағартушылық, ғылыми зерттеу институттары орналасқан. 7 өнеркәсіптік полигондар орналасқан. 8 ағаш сәулеті бар, ағаштан жасалған сәулеті бар мұражайлар орналасқан. 9 сауда орталықтары, 10 қоғамдық орталықтар, 11 көркем оқу орны, колледждер орналасқан орта білім беру, 12 мемориалды мұражай, 13 мемориалдық аллея, 14 жоғары оқу орны. Ана жерде белгілер бойынша көрсетілген қалай орналасқанын осы схемадан көруге болады схемалардан. Таңна жерде әр қарата жалғастырылған. Бұнда да схема бойынша көруге болады. Осыменен біздің дәрісіміз аяғына келіп қалды. Мына слайдта сөз және сөзге арналған тапсырмалар бар. Аз халықты мекенді жоспарлаудағы негізгі ұғымдар мен өңдеу жайлары туралы білімді тереңдету. Оны дәрісті қайтадан оқып шығу керек, конспект жасау керек, басқа да кітаптерден қарап тереңдету керек. Және
5000 тұрғынға және 3000 тұрғынға арналған кент жобалауына берілген өрнек бойынша дәрісте берілген есеп-қисап шығару керек. Ол жағы еңбек балансы әдісімен шығару керек. Қорытынды осы дәрісте ауылдарды жоспарлау және салу туралы жеткілікті түсініктеме берілді. Жоспарлауға қажет еңбек балансына есеп-қисап шығаруға түсініктеме берілді. Кенттердің сәулеттік жоспарлау құрылымын қалыптастыруына әсер ететін маңызды факторлар қарастырылды. Осыменен енді курстық жобаны орындауға жеткілікті мәлімет осы тақырып бойынша берілді. Әрі қарата дәрістерді жалғастырамыз. Бүгінгі дәріс мақсатына жетті деп саналады. Соңғы слайдтарда бақылау сұрақтарымен ұсынылатын әдебиет тізімі. Бақылау сұрақтары 4 сұрақтан тұрады. Ауылдық мекен салу және жоспарлау жобасы қандай негізгі бөлімнен тұрады? Екінші сұрақ, ауылдың барлық жобалық халқы қандай топқа бөлінеді? Үшінші, кенттердің жоспарлау құрылымын қалыптастыруына әсер ететін ең маңызды факторлар, оны атап өту керек. Төртінші, басты жоспар өңделгенде нені анықтайды? Не анықталады? Осы сұрақтарға жауапты бересіздер. Ол жауапты жазбаша немесе ауызша беретін боласыздар практикалық сабақтарда. Ұсынылатын әдебиет тізімі қазақ тіліндегі оқу құралы және орыс тіліндегі екі кітап: «Куриной. Планировка застройка рабочих поселков», «Грузия. Основа градостроительства. Планировка населенных мест». Осымен дәрісіміз аяқталды. Келесі жүздескенше сау болыңыздар. Сәттілік тілеймін.